Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодарға Шымкент қаласынан келген студенттің есірткі саудасымен айналысатыны анықталды. Тіпті интернет дүкенін ашып, ісін дөңгелетіп те үлгерген. 18-ші шілде күні 19 жастағы жігіт соттың үкімімен электронды ақпараттық ресурстар арқылы аса ірі мөлшерде есірткі затын өткізу мақсатында заңсыз сақтаған үшін кінәлі деп танылып, 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасына кесілді. Жазасын орташа режимдегі мекемеде өтейді. Оны жеке және тұрғылықты жерінде тінту кезінде жалпы салмағы 79,146 грамм болатын есірткі кептірілген марихуана табылды. Сотта ол өз кінәсін толық мойындап, жасалған қылмысты құқық бұзушылық мән-жайын егжей-тегжейлі баяндап берді. Сотталушының өтініші бойынша іс алқа билердің қатысуымен қаралды.